Егер бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына әйелдер 13 миллион, ерлер 9 миллион теңге жинаса, зейнетке шығуға болады. Жасы 50-ден асқан қазақстандықтарға мұндай мүмкіндік бар. Алайда игілігін бәрі көріп жүр деп айтуға келмейді. Жинау да оңай емес. Бекітілген қаржының көлемі жыл сайын өседі. Сол себепті де отандастарымыз мұндай жүйенің түк пайдасы жоқ деп есептейді. Зейнетақыға қатысты түйткілдерді Раушан Сайлауқызы зерделеп көрді. Сәуле Абдрахманова 48 жаста, тәжірибелі ұстаз, жұмысының күрделілігіне сай зейнетке ерте шыққысы келеді. Алайда қордағы қаржы қомақты емес, оның үстіне талап етілген соманың тұрақтайтын түрі жоқ. Бір жүйеге келтіру үшін, немесе әйел адам 55 жастан шығалу үшін бір тұрақты бір сомасы болу керек сияқты, тоқтату керек сияқты, жылдан жылға оны қоса бермейді. Зейнетақы аннуитеті деп аталатын шарт бойынша өткен жылдың 90 айында 10 миллион теңге жинау керек болса, биылғы қаңтарда тағы 3 миллион қосылды. Жалпы зейнетақы жүйесіндегі бұл талапқа көпшілік күмәнмен қарайды. Өте қиын ғой балам қазіргі уақытта білесің. 13 миллион жинау қиын ғой. Мен оған сенбеймін де, оған нені жоқ. Оны қалай жинауға болады қазір мұндай жағдаймен? Бизнеспен айналысатын адамдар жинай алады деп ойлаймын. Ал экономист мамандар елімізде бұл мүмкіндікті пайдаланушылар саны 2000-нан аспайды деп болжайды. Өйткені орташа жалақы төмен, бекітілген қаржының көлемі үлкен. Дегенмен қажет сома жиналған жағдайда тиімділігі де жоқ емес. Сен өмір бойы ол ақшаны пайдалану мүмкіндігің де бар. Егер сол жаңағы жинаған үлкен ақшаңды сақтандыру қорына беретін болсаң, сақтандыру қорына оны инвестициялық табыстармен сені жаңағы 10 миллионның ішінде емес, өмір бойы мүмкін ол 15 миллионға жетіп кететін шығар. Сондай да жолдары бар. Енді мен ойлаймын, бұл жолдар әлі Қазақстанда онша кең қолданыла бермейді. Жалпы елімізде 2 миллионнан астам зейнеткер бар. Олар базалық, ынтымақтық және ерікті зейнетақы алады. Ең төменгі көлем 49019 теңге болса, ең жоғары мөлшер 98247 теңге. Ал зейнетақы аннуитетінің жыл сайын өзгеруі қазақстандықтардың өмір сүру жасының ұзаруына байланысты дейді мамандар. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, мысалы былтыр мынадай сома болды, биыл мынадай сома. Бұл жеткілікті соманы айқындаған кезде жаңағыдай 5% индексациялау параметрі, жаңағы өмір сүру ұзақтық көрсеткіші есепке алынады. Қазақстанда орташа жалақы еңбек және әлеуметтік қорғау министрінің жуырдағы мәлімдемесіне сәйкес 147 мың теңге. Мейлі күмәнді сома болса да министрдің сөзіне сеніп есептеп көрейік. Сонда зейнетке ерте шығып 13 миллион теңгені жинау үшін кемінде 75 жыл тынымсыз еңбек ету керек. Немесе қазақстандықтың бәріне кемінде 600 мың теңге жалақы беретін жоғары шенді қызмет қажет. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.